Хабарымыздар қарай сөздің ішіне керек жобасы жалғастырады. Сөз кезегі Ирина Советжан қызында. Рахмет, Аида. Қайырлы кеш, бүгін сөздің ішіне керектен көретіндеріңіз. Ақын асаба болған домбырасын қолынан тастамайтын азаматтың соңғы әні. Әшімде кеттау арманым, күмбеске бармай амалым. Алматы облысында осы азаматпен бауырының, әйелінің қазасына себепші болған күдікті неге бостандықта жүр. Машинан ары берген шықпайды қой машина. Қозғаған қой орнынан. Қозғағанда келін тұрып жатқан қой, балаларымды құтқарыңдар, балаларымды құтқарыңдар дегенде. Сегіз баланы ата-анасынан айырып, тағы бір баланың мүгедек болып қалуына, бір әулеттің үш бірдей адамының өліміне себепші болған күдікті қазір қайда жүр? Полиция оны неге босата салған? Қырғызстан Республикасының елшісіне полиция қызметкерлері хат жолдау керек еді. Жедел іздестіруді ұйымдастыру бойынша. Бір емес, үш бірдей адамның өліміне себепші болған жол көлік оқиғасына қатысты күдікке ілінген адам бостандықта қалай жүр. Көлігін өз бағытында емес, қарсы бетте келе жатқан көліктердің жолына қойып, ұйықтаған көлік жүргізушісін оқиға орнынан қамауға алған полиция оны екі күннен соң босатып жіберген. Марқұмдардың жақындары полиция сараптама дайын болғанша қолхатпен шығара тұрғанбыз, қашып кетіпті деп қарап отыр. Сонда оның қашып кетуіне құзырлы орган жағдай жасап отыр ма деп налиды. Ал күдікке ілінген Қырғызстан азаматының қазір шекара асып кеткені әлде біздің елде жасырынып жүргені әзірге белгісіз. Бұл оқиға өткен жылдың 7 наурызына қараған түні Алматы Көкпек Шелек бағытындағы республикалық тас жолдың 117 шақырымында болған. Тойдан қайтып келе жатқан жанұя отырған көлік өз бағытында келе жатып, тас жолда көлденеңінен тұрған ауыр жүк көлігінің астына кіріп кеткен. Көлік рөлінде болған Асхат Жексенбиев, ағасы Ержан Жексенбиев пен келіншегі Жазира Жексенбиева оқиға орнында қайтыс болады. Ержан мен Жазираның ұлы ауыр жарақатпен ауруханаға түскен. Туыстары әлі күнге ата-анасынан айырылған баланы емдетіп жүр. Қайғылы жағдайдан кейін 3 айдан соң осы қайғыны көтер алмаған Жазираның анасы қайтыс болады. Ал бір әулетті ауыр қайғыға түсіріп, бірнеше адамнан айырған жол көлік оқиғасына себепші болған көлік жүргізушісі бостандықта жүр. Неге қамауға алынбаған? Келесі бейне материалда. Сөз емесін соңын, жамандығыңды жасырғын, өсек ұрлықпен жалған өтірік, болмаған ата кәсібін, болмашыға кетірмек, қадырын жатжас басынын. Бұл Жексенбиев Ержан Бағдаулетұлы үнемі домбырасын қолынан тастамайтын, жүрген жерінде әнін айтып, өлеңін оқитын, ортасында, отбасында қуанышқа бөлеп жүретін асаба әрі ақын жігіттің бұл домбырамен айтқан соңғы әні екен. Отбасылық телефонға таспаланған терме «Ішімде кетті арманым, көмбеске барма амалым» деген жерінен үзіліпті. Артына сан арманын қалдырып, өмірден өткен азамат отбасылық қуаныштарды әпкесімен бірге ән айтады екен. Тек соңғы келгенде, енді әнді жалғыз айтып үйрендеп кететінін білгендей айтқан еді деп інісін егіле еске алған әпкесі Гүлден Абдрахманова бауыры мен келінінің екіншісі Асхаттың өліміне себепші болған көлік жүргізушісінің бостандықта жүргеніне наразы. Мен айтамын, неге қамауға алмайсыздар? Неге қамауға алмайсыздар? Қазір Құдай сақтасын, кішкентай ұрлық болса да, кредит төленбей қалса, бұл жерде үш адамның өмірі кетіп тұр. Сразу қамауға алу керек еді десек, біз үй қамағына алдық дейді та. Экспертиза шықпай, біз қамауға аламаймыз дейді. Мен айтамын, жарайды енді, экспертиза шыққаннан кейін де босатуға болады ғой. Кінәлі болмаса, экспертиза шыққанға екі күн қалғанда кетіп қалып тұр ғой, мен барсам тәте қашып кетті дейді. Документтері бізде жатыр дейді. Ол қайда барады, қашып осы Қазақстанның ішінде жүрген шығар дейді. Өткен жылдың 7 наурыз күні түнгі 3-тің кезінде Алматы Көкпек Шелек бағытында өз үйлеріне қайтып бара жатқан көлік трассада кесек өлеңнің тұрған ауыр жүк көлігінің астына кіріп кеткен. Оқиға орнынан қамауға алынған күдікті бірден өзінің ұйықтап кеткенін мойындаған. Алайда неге екенін полиция қолхатпен күдіктіні босатып жіберді деген. Марқұмдардың әпкесі күдікті апатқа себепші болып қана қоймай, көлігін орнынан қозғап, онсыз да жарақат алған келінімді де өлтірді деп қапалы. Бетіп бұрылып
қалып қойған ғой, ұйықтап қалған ғой. Сонда аналар қоп қоңырнен астына көрмей барып кіріп кетіп отыр ғой. Содан ол анандай тарс еткен неден оянғанда машинаны ары берген шықпайды ғой машина. Қозғаған ғой орнынан. Қозғағанда келінім тірі жатқан ғой, балаларымды құтқарыңдар, балаларымды құтқарыңдар дегенде. Жол көлік оқиғасын көргендер көлік жүргізушісі ұйқылы-ояу көлігін қозғалтпағанда әйел адам аман қалуы мүмкін еді. Ол балаларымды құтқарыңдар деп шыңғырып жатты деген. Алайда жедел жәрдем көлігі келгенде қайтыс болды деп айтқан. Кенженім сол отбасымыздың ұйтқысы еді. Бәріміз соған жиналып сол бәріміздің етіп жүретін. Жеңір көліктегі ерлі зайыптылар екі баласымен және көлік рөлінде болған інісімен Жаркенттен Қонаев қаласына тойға келіп, одан кейін Алматыдағы қызының үйіне барып қайтып келе жатқан бет екен бұл. Көлікте болған ол балада ауыр жарақат алады. Жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізіліпті. Әлі күнге ем алып жүр. Мүгедектік тағайындалған. Кішкентай қызды періштесі қағып аман қалыпты. Ауыр жол көлік апатынан қаза тапқан Ержан мен Жазираның артында 5 баласы, Асхаттың артында 3 баласы қалды. 8 баланың 5-еуін ата-анасынан, 3-еуін әкесінен айырды деп айыптаған күдікті болса, бостандықта жүр. Хатқа жолдаған жауаптарына сәйкес, қылмыстық іс Қазақстан Республикасының қылмыстық процестік кодексінің 45-ші бабына сәйкес мерзімі үзілген. Яғни күдікті тұлғаға жаңағы іздеу шаралары ашылып, іздеуде жүр деп қылмыстық істі тоқтатып тастаған, іздеу жариялағандықтан. Қалай табылады, біз қылмыстық іс қайтып жандандырамыз дейді. Жәбірленушілердің айтуынша, қасақана күдіктінің бар кінәсі айғын дәлелденсе де оны алғанда бостандыққа жібер жерген. Не үшін бастапқы уақытта қамады оны, одан кейін не үшін жібереді? Заңсыз 2 күн абақтыда отырған уақытша ұстау изоляторында, одан кейін жібере салған. Қандай себеппен жібергенін ешкім айтып түсіндіре алмады полиция қызметкерлеріне. Адвокаттың сөзінше іздестіру жұмысына байланысты қылмыстық іс уақытша тоқтап тұр. Бірақ ол бұл іске қатысты басқа да процедураларды тоқтатып қою деген сөз емес. Күдікті Қырғызстан азаматы болғандықтан неге әлі күнге көрші елдің полициясына хабар берілмегені түсініксіз дейді. Қырғызстан Республикасы ол алыс мемлекеттер емес, шекаралас мемлекет. Ол жерге 2 жедел уәкілін жіберіп, ол күдікті тұрған ұстап алып келуге болады. Және де Қырғызстан Республикасы мен Қазақстан Республикасы екеуі бір одақта тұрғандықтан олардың өздерінің меморандум бар. Егер де біздің аумақта қылмыс жасаған азамат қашып кетсе өз мемлекетіне, оны сол мемлекетте ұстап бізге жеткізіп беруге барлық мүмкіндік бар. Олардың қазіргі таңда Сыртқы істер министрлігіне, Қазақстан Республикасының Қырғызстан Республикасындағы елшісіне полиция қызметкерлері хат жолдау керек еді. Жедел іздестіруді ұйымдастыру бойынша. Және де жеке тапсырма ретінде Ішкі істер министрі Қырғызстан Республикасының Ішкі істер министріне шығыс хат нөмірімен осындай күдіктіні ұстау туралы хат жолдау керек еді. Бірақ та бізге ондай хаттың ілеспе хаттарын көрсеткен жоқ. Ондай хат жолданған жайлы қандай да бір мен құжатты көрмедім әлі күнге дейін. Бір әулетті 3 адамнан айырып, бір баласының денсаулығына ауыр жарақат келтірген жол көлік апатына қатысты күдікке ілінген азамат Алибаев Мухаммед Идрисович, Қырғызстан азаматы. Көлік оқиғасы болған күні өзінің ұйықтап кеткенін мойындап, қамауға алынған. Бірақ полиция босатып жібергеннен кейін 3 азаматынан айырылып, қара жамылған отбасына әкесімен келіп, көңіл айтып кешірім сұраған. Одан кейін күдіктіні ешкім көрмеген, ізім ғайым жоғалған. Полицияның жаңа ғана эфир алдында берген ақпаратын келесі бейнематериалда айтамыз. Айта кету керек, елімізде қылмыс жасады деген күдікпен 2372 адам іздеуде жүр. Бас прокуратура өкілдерінің мәліметінше, олардың 510-ы алаяқтық, 318-і ұрлық жасаған деген күдік келінген. Ал адам өліміне қатысы бар деген 146 адамға іздеу жарияланған. Алматы облыстық полиция департаментінің жауабында жол көлік оқиғасының болған жерін сызбаны қарау жағдайына қарап, сондай ақ көлік соқтығысқаннан кейінгі механикалық зақымдарға сүйене отырып, осы жол жағдайына кінәлі жүргізушіні анықтау мүмкін болмады. Осыған байланысты іс бойынша трассологиялық сот сараптамасын жүргізу қажет болды делінген. Яғни сол себепті сараптама әзір болғанша қолғатпен босатылған айтылады. Полиция 20-40 2022 жылы күдіктінің тұрған және ұсталған жерін анықтау үшін Қырғыз Республикасының құзыретті органдарына құқықтық көмек көрсету туралы халықаралық тапсырма жіберілгенін айтады. Сол уақытта дереу
шекараны кесіп өтуге тыйым салатын Беркут базасына тергеуші тыйым салу керек болған. Жаңағы ол тыйым электронды түрде салынады, ешқандай қиыншылығы жоқ, ол ешқандай да границаны кесіп өте алмайды. Алайда ол емін-еркін жәбірленушілердің айтуы бойынша постадан Қырғызстан Республикасына өтіп кеткен. Бұл айтылған жайтқа қатысты полициядан келген жауапта 7 наурыз 2022 жылы, яғни көлік апаты болған күні күдіктінің шетел азаматы болуына байланысты Алматы облыстық полиция департаменті Қазақстан аумағынан шықпау туралы дабыл картасы жіберілгенін айтады. Бүгін сөз болған жол көлік апатында қайтыс болған Асхат, Ержан және Жазира, бірі 35, екіншісі 43, әйел адам 40-қа да толмаған күйі өмірден өткен. Ал мына өлең жолдарын ақын жігіт Ержан Жексенбиев өзі Ақтөбеде іссапарда ұзақ уақыт болғанда отбасына жазған екен. Лаукатай жүрме қасыңда, оны да қатты сағындым. Қалайша сағынбай жүрімен бөлшегі ол ғой жанымның. Елдана жүрме еркелеп бақыты сол ғой бағымның. Сағыныш деген сезімнің аштым ғой бүгін сандығын. Сағындым балаларымды, сағындым мамаларыңды, сағындым қатты барлығын. Енді өзі де балаларының сағынышына айналған азамат тірі болғанда күні кеше 44 жасқа толатын еді. Жақындары Құран оқытып шай берді. Айтпақшы, полициядан келген жауапта күдіктіге қатысты қамауға алу түріндегі ұлтартпау шарасына қатысты шешім 40 айында шыққан айтылады. Жол көлік оқиғасынан кейін 5 айдан соң тағайындалған. Ол уақытта күдікті де мұхит асып кетуге де уақыт болатынына неге ескерілмеді екен. Бүгінгі айтпағым осы, аман болыңыздар.